Мына кезекте объектimiz Шымкент қаласы Хамза мөлтек ауданында орналасқан. Объектіміздің бөлменің размері 8-де 5 болып тұр. Көріп тұрғандай мына объектіміз бітті, құдай қаласа. Сырты облицовочный кирпич, беті гранит болып тұр. Енді мына шеттен бастаймыз. Мына шетте мойка болып тұр, ыңғайлы болу үшін ені 75, қасына жақындаған кезде мойкамыз біздің шет болып жатқан смесителіміз электрический токқа шығып жылу шығатын. Фартығы 30 сантиметр, стенасы, қабырғасы облицовочный кирпич. Мынау сырты қанық цвет болып шықты, сыртын краскіледік. Атеге краскіледік, одан кейін лак бердік. Мынаяғы шоколад цвет болып шықты. Оны да краскілеп, оны лактадық одан кейін. Енді бер жағында 40 литр қазан, 40 литр қазан. Размері 1-де 30 болып тұр, артығымен бұяқта. Енді жалпы мына шетінде орын тастамадық. Атеге клиенттің сұранысы бойынша бұяқа зат қойып, жұмыс істеу ыңғайлы болады. Мен осылай жұмыс істеймін деп, солай сұранды. Содан кейін дизайн құртқан жоқ, бұзған жоқпыз. Есіктер чугунный есік, краскілеп қойдық. Бұяқта газ жоқ, тек қана отынмен жұмыс істейтін болады. Натуральный болсын деп есептедім. Бірақ мына жерде байқасаңыздар, қабырға болды. 90 градус болып тұрсын, дизайн құртылмасын. Осы дизайн шығарамыз Атеге. Фартук да бер қарай болды. Енді барбекю бер жақта. Мына барбекюміз біздің пирамида болып шығады, ступенька, мұржасы потолокқа дейін. Бұл жақта Атеге подоконник жасап отырмыз, 40 сантиметр. Шашып пісірген кезде май пай түскен кезде сүртіп алған ыңғайлы болады. Енді темірі бар. Темір жылжиды керек размер бойынша. Шашықке, кавказскийге жасаймыз. И мына күлалатын ящигі. Сырты гранит, сыртқы қуамыз. Ішінде темір ящик. Мына байқасаңыздар, асты бос тұр. Керек зат қоюға болады, или отын қойып қоюға болады, ыңғайлы болу үшін. Мына шетінде 110 литр қазан, беті гранит. Байқасаңыздар, мына шеті екі гранит бір жабыстырып, соны шлифовать етіп істегенбіз. Көрінісі сап, широкий не болып тұр. Бұнда тура осындай орын тастаған жоқпыз бұяқта. Бұл да стол болып тұр, ішінен ана зат қоюға болады. Клиент сұранысы бойынша бұл жалпы дизайнның құртылмасын деп. Асты үсті есік чугунның, қарай краскамен красып қойдық. Бұнда қабырғасы жауып қойдық. Бер жақтан 90 градус болып тұр, идеально. Енді бер жақта не қалды? Газ плита. Газ плитаның бер қарай ені 85 болып тұр, алдына қарай, былай қарай 80 болып тұр. Сырттары байқасаңыз мына гранитпен қапталыпты, гранит. Май пай түскен кезде сүртіп алған ыңғайлы, орта тұр газ плитамыз. Фартығы 30 сантиметр істедік. Бұнда астын жапқан жоқпыз. Ішіне анамыз зат қоюға болады. Есік қоятын болсаңыз, аяқ жақынаңыз тиіп қалуы мүмкін бер жақта байқасаңыздар, сол үшін негізінде ашық болған дұрыс болады есіктің. Енді бұл жерде тағы бір момент бар, таныстырып кететін. Бұл жерде мастер бар. Осы жұмыстар жасап жатқан. Өзімнің бауырым жұмыс жасайды. Осы жерде Атабек деген танысып кетіңіздер. Осы жерде сұрақты сұрақтар болатын болса, Шымкентте көп адамдар сұранысы бар болады. Соны бір ауыз бір екі комментарий айтып кетеді. Комментарий. Ассалаумағалейкум қазақ халқы. Сұрақтарыңыз болса жауап береміз. Тез арада бітіріп береміз. Сапалы. Сұрақтар болса хабарласыңыздар, жекеге өзім жауап беретін боламын.